Батыс Қазақстан облысында 68 ауыл су тасқыннан қорғалмаған. Көктемдегі апат кезінде Теректі ауданындағы Барбастау қоймасындағы 3 бөгетті қарғын су бұзып кетті. Облыс прокурорлары кейін жауапты мамандардың гидротехникалық құрылыс құжатын жасатпағанын, соның кесірінен су дұрыс өтпей адам өміріне қауіп төнгенін анықтады. Тасқыннан кейін олқылықтар жойылды ма? Әріптесім Ардақ Мұратқызы зерделеп көрді. Көктемге арнасын асып тасып төгілген Барбастау өзенінің су қоймасы бұл. Шағын өзен шамырқанып, 5 ауылға қауіп төндірді. 6 адам эвакуацияланды, бөгет бұзылды. Ал қазір тып-тыныш күйінде су тартылып, сай-салаға жайылып жатыр. Бастауын теректі қыраттарынан алып, жайыққа барып құятын өзен 5 елді мекенді жағалай өтеді. Биыл ерген қар суынан Дарияның деңгейі толып, Ұзынкөл, Жаңаөмір, Кемер ауылдарындағы бөгеттерді бұзып кетті. Қазір Ұзынкөлдегі ұзындығы 2 шақырымдық гидронысан қалпына келтіріліп жатыр. Бұған облыстық резервтен 151 миллион теңге бөлінген. Алайда суды пайдалануға рұқсат құжат алмай, суды өткізуді реттемеген, салдарына тасқынға жол берген аудандық бөлім басшылары жауапкершілікке тартылды. Мекендерді көктемгі су басуы даладан ерген су ағып, қорғаныс құрылыстарының болмағаннан туындады. Жалпы осы мәселеге облыс прокуратурасы былтыр 23 жылы көктемде үйлестіру кеңесінде қараған болатын. Бірқатар аудан әкімдіктерінің жауапты қызметкерлері жауапкершілікке тартылды. Олардың ішінде Орал қаласы, Ақжайық, Бөрлі, Бәйтерек, Қазталовка және Теректі аудандары бар. Теректі аудандық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінің басшысына да сөгіс берілді. Алайда аудандық бөлімге су қоймас емес, тек қана бөгет қарайды екен. Сондықтан маман не үшін тәртіптік жазаға кесілгенін білмейді ал. Бұл жерде енді айта алмаймын өзіміздің кінәмізде. Бұл деген табиғи апаттың салдарынан су қоймасының деңгейі көтеріліп, жаңа тасып тұр ғой. Біздің мекеменің теңгерімінде жаңағындай қалай айтайын, функционалдық міндетімізде біріншіден жазылмаған, суды реттеу жазылмаған, иә, жарғысында да ештеңе жазылмаған ол жерде. Қазіргі таңда құрылыс монтаждау жұмыстары 80% шамамен есептегенде құрайды. Жаңаөмір ауылында бөгет көтеріліп, қайта қалпына келтірілген. 200 метр жерге топырақ үйуге аудандық бюджеттен 82 миллион теңге жұмсалған. Дегенмен прокурорлар дерегенше, әлі 68 ауылда қорғансыз бөгеттер жоқ. Өңірдегі 74 гидротехникалық құрылыстың 20-сының жағдайы талапқа сай емес. Дені 60-80 жылдар салынған. Темір қақпасы тозып, бетон үгіліп, құбыры ескіріп тұр. Гидротехникалық құрылымдар негізі ауылдық округ әкімдіктерінің балансына бекітілген, орналасқан орны бойынша. Бірақ оларда жаңағыдай маманның болмауы, техниканың болмауына байланысты тасқын су кезінде бірден әрекет жасау мүмкін болмады. Қазіргі уақытта батыс ирригация мемлекеттік мекемесіне теңгеріміне табыстау жұмыстары жүруде, тасқын су кезінде жаңағы шаралар қабылдайтын болады. Биылғы тасқыннан сабақ алған облыс атқамінерлері батыс ирригация атты жаңа кәсіпорын құрып, жауапты мамандар санын 70 адамға көбейтпек. Ал 500-ден астам үйін су басқан Подстепный ауылында ұзындығы 4-2 шақырым болатын қорғансыз бөгеті салынып жатыр. Суды топыраққа сіңгей ұстап қалу үшін бөгет бетіне геотекстиль төселіп, арнайы торға қиыршық тас төгіледі, жиегіне бетон қойылады. Облыста тасқын болған Қаратөбе, Сырым және Бәйтерек аудандарында тап осындай 15 бөгет салынып жатыр. Бұған 2,9 миллиард теңге жұмсалған. Ардақ Мұратқызы, Қайырбек Ерболатұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Батыс Қазақстан облысы.